Түркменстанның шығысындағы Лебап облысының бір ауданында билік жергілікті халықтың азық-түлікпен бірге ел президенті Гурбангулы Бердімұхамедовтың суретін сатып алуды міндеттеп жатыр. Бұл туралы Азаттық радиосының Түркменстан еліндегі қызметі хабарлайды. Оның сөзінше, мемлекеттік дүкендерде мамыр мен маусым айларының мөлшерлі азығы, яғни пайек ретінде ұн мен нан сатылып жатыр. Олармен қатар Бердімұхамедовтың портретін сатып алу міндет. Суреттің өлшемі 50-35 сантиметр, құны 20 манат. Бұл шамамен 6 доллардың шамасында, бірақ оның бағамы қара базар бағамынан едәуір өзгеше. Азаттық тілшісі азық-түлік сатып алған адамдардың қарсы аспағанын себебі дүкен маңында ішкі істер министрлігі мен полиция қызметкерлерінің тұрғанын хабарлады. Аты жөнін атауды қаламаған полиция офицері Азаттық тілшісіне мұның не себепті істеліп отырғанын айтып берді. Оның сөзінше, биліктегілер Бердімұхамедовтың суреті әр үйде тұратын болса, халық оны қаттырақ жақсы көреді деп ойлайды. Азаттықтың түркімен қызметі осы сұрақ жөнінде биліктегілерден ресми жауап ала алмады. Президент суретін азық-түлікке тіркеме ретінде сату мемлекеттік мекемелердегі Бердімұхамедовтың портреттерін жаппай ауыстыру маусымына тұспа-тұс келді. Портреттер барлық мемлекеттік құрылымда 1 қыркүйекке дейін ауыстырылуы керек. Жаңа суреттерде кілемнің түсі және президенттің шашының ұзындығы мен түсі өзгеше. Түркменстанда президент портреті барлық мекемелерде және кәсіпорындарда тіпті қоғамды орындарда әленген. Олар жүйелі түрде жаңарып тұрады. Ескі портреті жаңасын ауыстыру халықтың есебінен жүргізіледі. Қаңтар айында билік мемлекеттік мекемелерді президенттің шашы ағарған суреттерді сатып алуға міндеттеген. Ескі суреттерде президенттің шашының түсі қара. Достар, біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.